Иә. Ал енді мен Өтеш Жаңабай Әбілдаұлы, 1960 жылғы осы Аралдың тұрғынымын. Осы ауруханаға 24 күні, ақпан күні осы елу отбасы ауырып, осы больницаға түскенмін. Мына больницаға өте ризамын. Өте қандай новый больница, таза. Мына ішінде ақ халатты жандар өте мейірманды. Әсіресе мына өзім алғыс айтайын деп, мына аудандық бас дәрігері Марат Қолай Ыршымбетов, иә, осы кісі әйтеуір осы істеп жатқан еңбектері күшті ғой әйтеуір. Мына нелерге, ауру науқастарға ішке жақсы аппараттар бәрі келген екен, міне, барлық дәрі дәрмектер бәрі уақытысына беріп, мына отыр. Мына тамақ жөнінде де ешқандай не жоқ, бұл өте дәмді. Әсіресе мына тазалығына өте ризамын. Мына мейірбикелер әсіресе өте сыпайы, әйтеуір қолдан келген барлық жақсылықтар мына істеп жатыр, жанашыр танытып, иә, өз мына.